Екендеп мына қыздың даттау жыры Өткенде жазып еді шаттан бірі Тек қана кемшілікті көресің деп Сондағы ақылшымның тапқандығы Қазағым шын бақытты ел екен ғой Кешірек білгенім ай қапсәл мұны Мен бүгін барлығында мақтайыншы Келген соң мереке боп мақтау күн ауай Нұрлы ғой қазағымның болашағы Қашанда жастарына жол ашады Ауру менен күресте жеңбесе де Алдын ала деп сөйлеп балашадым Жемқор деген сөзді естіп көрмеген біз Тыйын алса түрмеге қаматады Ең аз айлық алатын депутаттың Ашық қой ел жұртына алақаны Газбен жарық нанымаздай жомарттарым Бензинді да тептегін таратады Шенділер шешен тілмен сөйлегенде Аузына алдалашты қаратады Бір адамның басына күн туғанда Елмен билік көмек жасап таласады Біліммен іліміне ынтық елім Өсек қуып кетпейді тамашалы Қазағым бөлінгенді жек көреді Секілді бір ұяның балапаны Жалақымыз 20 мың доллар еді Жастар неге жұмыс іздеп қаласады Ауылда газ бен судың бәрі де бар Оларға қызық емес қала сәні Әр балаға 5 мың доллар бергендіктен Әр үйде 15-тен ғой бала саны Көп балалы аналардың ақшасы көп Көмек жасап мұқтаждарға қарасады Тіпті елден мұқтаж жан таба алмайсыз Бәрінің де қашанда бағасады Бұның бәрі қарттарымның арқасы ғой Жақсылап алғыс айтсам жарасады Осымен мақтануды доғарайын Көпіріп мақтай берсем таң атады ғой Елімді мақтап айтқан жырымыз бар Сенбесең де сенсең де шынымыз дәл Бұл елдің осал тұсы жоқ пекен деп Айта алмай тұрған маған сырыңыз бар Еңкейген шалдан бастап еңбектеген Балаға дейін бойда бір жынымыз бар Шындық көрсе өтетін сырт айналып Өтірікті көп айтатын мініміз бар Сондықтан жоғарыда айтқанымның Бәрінде шын өтірік деп ұғыңыз арай